Әлі де сенбеуші болған кезімде жаңа өсиетке қатысты екі сұрақ мені мазалайтын. Бірінші сұрақ: жаңа өсиет өзінің алғашқы түрінде, өзгермеген қалпында бізге жеткендігіне сенімді бола аламыз ба? Мен осы тақырыпты алдыңғы видео үзінділерді қарастырып өткен болатынмын. Алайда екінші сұрақ мен үшін біріншісінен де маңыздырақ болатын. Ондағы жазылғандар шындық па? Шынымен де Иса осыларды айтты және жасады ма? Мен осы жерде 4 пайымдау тізбегін айтып кеткім келіп отыр. Менімше олар 10 немесе 12 видео үзіндіні қамтиды. Осы 4-5 пайымдау тізбегі маған жаңа өсиетте Исаның айтқандары мен жасағандары шынымен де орын алғандығына сенімді болуы жайлы шешім қабылдауға септігін тигізді. Сонымен бірінші пайымдау тізбегі. Жаңа өсиет авторлары, елшілер, өз көздерімен көргендерін жазды, немесе көзімен көрген адамдардың әңгімелерін жазды. Кез келген сотта Марқа, Матай және Жоханды өз көзімен көрген куәгерлер деп санайтын. Бірақ Марқа олардың қатарына кірмеген. Бұл қалай деп сұрарсыздар? Иә, ол солай. Өз ізгі хабарында жазылғандардың басым көпшілігін ол өз көзімен көрген жоқ. Неге олай деп айтарсыз? Шындығында Марқа жазушы болған. Ол кімнің айтқандарының барлығын жазып отырған? Петр көзімен көргендердің бірі болған. Ал Марқа болса Петрдің өз көзімен көргендері мен естігендерін жазып отырған. Сондықтан да бұл көзбен көрген адамның әңгімесі болып табылады. Айтпақшы, Луқа да өз көзімен көрген куәгер емес. Луқаға әртүрлі куәгерлер мен көзбен көрген адамдардың әңгімелерін тереңірек зерттеуді ғана тапсырған. Сол уақытта Исаның жасағандары мен айтқандары туралы көптеген әңгімелер жүрген. Ал жаңа өсиеттік қауым олардың нақтылығының қамын жеген. Сенушілер Мәсіхтің тәлімін анық білгілер келген. Неге? Ең алдымен олар осы ілім үшін өлімге дейін дайын болған. Олар өз өмірлерін шындық үшін қиып жатқандарына сенімді болғылар келген. Сондықтан да Луқа өз ізгі хабарының бірінші тарауында осы тапсырманы алғандығы туралы айтып кеткен. Нақтырақ айтқанда, көзбен көрген адамдардың әңгімелерінің барлығын басынан бастап зерттеп, және олардың шындық екеніне көз жеткізу үшін оларды егжей-тегжейлі тексерген. Сонан соң барып өзі тәлім алған ілімнің берік негізін жазуға кіріскен. Сонымен Матай, Марқа және Жохан жазған ізгі хабарлар көзбен көрген адамдардың әңгімелері, ал Луқа жазған ізгі хабар көзбен көрген куәгерлердің әңгімелері бойынша жазылған.